Selamatsızlar artistler. Bugünkü sabahta kilise olimpiyada isimini karıştıralım. Bizge verilgen isimini şartı massası 300 gram alümini kalorimetrge mız kesigi salındı. Kalorimetr men mızdın temperaturası minus 15 gradus. Osıdan keyin kalorimetr arqılı 100 gradustegi su buğu jiberildi. Qospanın temperaturası 25 gradus bolğandan keyin onun massasını ölçegende 500 gramga teng bolup çıktı. Buğdın kança mölçeri kondensasyalanğan jäne täjribenin barısında kalorimetrde kança muz bolğan dedi ya. Yani kalorimetrdegi muzdun massası men oğan jiberilgen buğdın massasını anıktawımız kerek ya. Yani bizge buğdın massası men muzdun massasının kosintisi berilgen m'ga teng dedi ya. Endi bul jerde yani jıluudu su buu berip jatır ya. Al jıluudu muz alıp jatır jäne alüminden jasalgan kalorimetr muzda jıluudu alıp jatır ya. Endi alıngan jılu men berilgen jıluudu jeke jeke jazıp alsak, birinci alıngan jıluudu jazayık ya. Q1 m alümini s alümini. Так, алюминий температурасы басында минус 15 болды. Сосын 25 градусқа дейін артты. Так, оны дельта Т1 деп алайық. Дельта Т1. Так, бізде дельта Т1 дегеніміз ол 40 градусқа тең. Так, екінші. М мұз, С мұз, дельта Т2. Дельта Т2 бізде 15 градусқа тең. Себебі muz 0 градусқа дейін мұзды бірінші қыздырамыз, и ол 0 градуста қатты күйден сұйық күйге айналдыру үшін тағы да оған жылу береміз. Сонда дельта Т2 деген бізде 15-ке тең болады, иә? Q3. Q3 бұл қатты күйдегі мұзды балқыту үшін қажетті жылу мөлшері. М мұз лямбда. Так, Q4. Мұз қатты күйден сұйық күйге, яғни су күйге ауысты. Енді М мұз С, С деген бұл жерде судың меншікті жылу сыйымдылығы дельта Т3 болсын, иә. Дельта Т3 0 градустегі су 25 градусқа дейін артты. Сонда дельта Т3 бізде 25 градусқа тең. Так, бұлар алынған жылу, иә. Енді берген жылуды жазайық. Су буы жылуды берді. Ол яғни конденсацияланды, бұл күйіне сұйық газ күйінен сұйық күйге ауысты, иә. М бу R деп алайық, иә. Так, сосын ол температурасы 100 градустағы су, температурасы 25 градуста суға дейін төмендеді. Q6. Яғни М бу С дельта Т4 болсын, иә. Ал бізде дельта Т4 дегеніміз бұл 75 градусқа тең, иә. Енді жылу балансын теңдеуін жазамыз. Яғни алған жылу ол берген жылуға тең болады. Солай ма? Так. М алюминий, С алюминий, дельта Т1 қосылған М мұз. Так, М мұзды жақшан сатына шығарып жазайын. С мұз дельта Т2 қосылған лямбда қосылған С дельта Т3 тең болады. М буды жақшан сыртына шығарып жазамыз. Р қосылған С дельта Т4 болды, иә. Так, енді бізде мына жерден формуланы түрлендіріп М буды анықтап алсақ, М азайтылған М мұзға тең болады, иә. Яғни мына М будың орнына осы мәнді қоямыз. М алюминий, С алюминий, дельта Т1 қосылған М мұз, С мұз, дельта Т2 қосылған лямбда қосылған С дельта Т3. Так, тең болады. М Р қосылған дельта С дельта Т4 и азайтылған М мұз R қосылған S дельта Т4, иә.
Так, енді M-ымыз бізде мына жерде бар. M-ымыз бізде мына жерде бар, я. Так, M-ымыз барларды бір сетке жинайтын болсақ, M-ымыз жақшаның ішінде, так, мына бізде арғы бетке плюс болып өтеді, я. Яғни S мұз дельта t2 плюс лямбда плюс S дельта t3 қосылған R қосылған S дельта t4 болады, я. Тең болады. M R қосылған S дельта t4 азайтылған M алюминий S алюминий дельта t1. Так, енді M мұзды анықтайтын болсақ, так, M R қосылған S дельта T4 азайтылған M алюминий S алюминий дельта T1 бөлінген S мұз дельта T2 қосылған лямбда қосылған S дельта T3 қосылған R қосылған S қосылған дельта T4, я. Так, енді сан мәндерді орнына қоямыз. M мұз бізде тең болады. Так, M деп отқанымыз ол 500 грамм 0,5-ке тең. Жақшаның ішінде R деп отқанымыз 2,3 көбейту 10-ның 6 дәрежесі қосылған S деп отқанымыз 4200 көбейтілген дельта T4 дегеніміз ол 75-ке тең. Азайтылған M алюминий ол 300 грамм 0,3 килограмм. Алюминий меншікті жылу сыйымдылығы 890. Дельта T1 дегеніміз 40-ка тең. Так, бөлінген С мұз 2100. Көбейтілген дельта T2 бізде 15-ке тең. Қосылған лямбда 3-те 3 көбейту 10-ның 5 дәрежесі. Қосылған С дельта T3 С 4200. Дельта T3 бізде 25-ке тең. Так, қосылған R 2,3. Көбейту 10-ның 6 дәрежесі. Қосылған С 4200. Қосылған дельта T4 ол 75-ке тең. Так, барлығын есептегенде жуықтап алғанда 0,142 килограмм шығады, немесе 420 грамм деп алсақ болады, иә. Так, енді M бу дегеніміз бұл M азайтылған M мұз тең болады 500 азайтылған 420 тең болады 80 грамм. Яғни есептің жауабы конденсацияланған будың массасы 80 грамм, басындағы калориметрде болған мұздың массасы 420 граммға тең екен, иә. Так, осымен есеп шықты. Сау болыңыздар.